Бельгия королі Филипп әлемдегі эвтаназия туралы ең қатыгез заңға қол қойды. Ол құжатқа сай балалар мен жасөспірімдерде өмірден өз еркімен кетуге өтініш білдіре алады. Айта кетсек, бұған дейін кәмелетке толмағандардың эвтаназия құқығы туралы заңға парламенттің төменгі палатасы депутаттарының басым бөлігі дауыс берген болатын. Және де олардың шешімін бельгиялықтардың 75% қолдап отыр. Халық қалаулыларының мәлімдеуінше, жазылмайтын ауруға шалдығып, жаны қиналған балалар ғана эвтаназия туралы тілегі қанағаттандырылады. Сонымен қатар, олардың өмірін қиярда ата-анасының шешімі маңызды рөлге ие. Бірақ өзге бір депутаттардың пікірінше, кәмелетке толмаған бала жарық дүниеден кету туралы шешімді толық түсініп қабылдай алады дегенге сену қиын.